Sen kaça жолу келдің үш жерге? Birinci жолу келіп отырсың ғой? Неге birinci жолу келесің сен? Неге мындай проблема болып жатса, неге сен birinci жолу келесің бұяққа? Тревога ұрып келбейсің бе? Мен сені кабинетте отырып деп білем. Қыдырып іштегін деп. Қанша болды іштегенге сен министр болдың? 2 ай. 2 айдан не? Кіріп еле кабинетіңе көчігін жауышып қалды кресло сен. Шешпейсің олардың просьбасын, проблема болып жатқандай, не? Кішкенекей балдар өліп жатса мояқта, сен кабинетіңде отырасың. Айтпайсың проблемалар. Мен саған не деп айтып жібердім мен, қойдым мен министр болып. Проблема болса дарау келіп айтып тұр, моментально шешіп тұрам деп едім. Мындан артық не жұмысың бар сен, не? Же бар ма башқа жұмысың сен артық? Жоқ, бұл центрге келген, бұл врачтар... Жоқ, сен мо жерге келген жоқсың да, мо жерге. Шу жерге. Чақырса келбейді екенсің, чақырып атса да, аяқта проблема мұрдатан бері. Мұрдатан бері екенін білеміз, 30 жылдан бері проблема. Шешпейсің сен. Маға келмейсің егер сенің алың жетпесе. Немедленно азыр 3 күн, 2 күн сұрок, бүгін ертең. Қолын үстім о жерге емне керек бардығын тап берген. Аппаратураны берген. Қолын күштің барын ұшаққа жұмшағын. Жоқ ба ақчаң министрлікті айтмаған. Тап береміз источнигі. Өз сенің жолың болсын. Бұйғы өр саған. Давай, немедленно бүтіп. Жашайсың ол жерде. Түшіндің бі? Қачан проблема бүтті дегенден кейін анан үш жерден кетесің. Кабинетте отырба, мояққа жаша келіп тұр. Бүт барын контрольда, бүт оборудованияны анын алып берген. Мен Москвадан келгенде кіремін. Анан, егерде жағы жетпей баратсам да кетесің. Креслого көчөгүң жабышып калдыбы? Садыр Жапаров республикалык диагностикалык борбордогу балдардын өлүмүнөн кийин саламаттык сактоо министрин катуу урушуп, ооруканадагы көйгөйдү чечүүгө 2 күн берди. Өлкө башчы параттан чыгып алып эле аталган ооруканага пландан тышкары барган. Маалым болгондой, мекемеде май айынан тарта жүрөк кемтиги бар балдарга чет элдик адистердин катышуусунда гуманитардык операциялар жасала баштаган. Андан бери ооруканада 3 бала көз жумган. Чет өлкөдөн келген адистер борбордо квалификациялуу медициналык жардам көрсөтүү үчүн зарыл шарттар жок экенин айтып, диагностика так маалыматтарды бербеген, эскирген, УЗИ аппараты менен жүргүзүлөрүн айтышкан. Ошондой эле толук кандуу стерилизация кылган бөлмө жок экенин, мындан улам жабдууларды башка медициналык мекемеге унаа менен жеткирүүгө туура келерин белгилешкен. Бул бейтаптарды инфекция жугузуу коркунучуна дуушар кылууда. Муну уккан Садыр Жапаров Эркин Чечейбаевди ооруканага бир келип койбогон үчүн зекип сөгүш берди. Мен сени кабинетте отурба, кыдырып иште дебедим беле. Иштегениңе канча болду? 2 айдан бери креслого көчөгүң жабышып калдыбы? Бул жакта кичинекей балдар өлүп жатса, сен кабинетиңде отурасың. Мындан артык эмне жумушуң бар? Чакырып атса да, ал жакта мурдатан бери эле көйгөй бар деп келбейт экенсиң, чечпейсиңби? 2 күн ичинде бул жакка эмне керек болсо, ошонун баарын таап бер. Сөгүш сага. Бул жакта көйгөй чечилмейин, ошол жакта жашайсың деген Садыр Жапаров. Повторно. Ну, 7 адам кылды. 7 адам? 3 каза болду. Себеби эмне? Себеп? Технический проблема болду, интероперационный. Эмне технический проблема? Биринчи оору. Ну, кичинекей серумач барыш кичинекей болуп атат. Жок, кичинекей оору менен тамакка жооп бербей атам. Аппаратыңа, охлаждение, башкасы. Аппаратыбыз бар, пока бар, жетишти пока ушуга чейин биз өзүбүз операциялап жүргүз. Ким бул жерде чет өлкөдөн келген врачтардын башчысы ким? Чакырсак. Здравствуйте. Проходите, проходите. Я приглашаю вас. Очень президент Садыр Жапаров. Вы главный здесь, да? И вот Александр Головец, он с Украины. Очень приятно. Меня зовут Виталий Дедович, я белорус, который всю жизнь работал в Беларуси и 8 лет назад стал работать конструктором НОИК в американской организации как главный хирург. С радостью посетили ваш центр, ну и, соответственно, все просят сказать, что здесь, какие проблемы. Вы сколько операций сделали до сегодняшнего? 7 операций. 7 операций. Из них 3 уже умерли, да? 3. К сожалению, мы потеряли 3 детей. В чем причина? В чем было?
условия не то, или реанимация не отвечает требованиям, как открыто говорите, открыто. Я пришел для того, чтобы решить вопрос, если какие есть проблемы. Одна из проблем в том, что у некоторой патологии мы обнаружили на операции не то, что ожидали. То есть патология была сложнее, чем мы ожидали. Причина в этом, почему мы не увидели, наличие только одного УЗИ-аппарата, который здесь существует. Этот УЗИ-аппарат сейчас занят на втором этаже. Он старого образца, и это неприемлемо, если в кардиохирургическом национальном центре только один аппарат, который находится в приемном покое. То есть должен быть аппарат здесь, и в любой момент, если этому ребенку сейчас станет плохо, я должен звать тот аппарат. А вот там сейчас... Поднимать сюда, да, с третьего этажа сюда. А там сейчас 24 ребенка, которых мы смотрим и записываем на следующие дни операции. То есть один ребенок, который у нас умер, он умер от того, что интраоперационно мы нашли более сложную патологию. Я предполагаю, то есть я допускаю, что причина в том, что диагностика была не в полном объеме, потому что УЗИ-аппарат. Один ребенок у нас развил молниеносный сепсис, то есть инфекцию. С этим, то есть у этого ребенка произошло хирургическое осложнение, интраоперационное такое бывает в хирургии, однако мы с ним справились и перевели ребенка из операционной в отделение. В отделении он провел ночь относительно спокойно, но на следующий день его гемодинамика, давление начало падать, мы начали вводить все препараты и увидели ответ на инфекцию. Вы предположили, что это инфекция. Причина для инфекции. К сожалению, здесь нету, собственно, стерилизационного зала, где нужно стерилизовать инструменты. И они вынуждены отправлять эти инструменты на автомобилях в другую больницу. К сожалению, мы имеем только 3 хирургических набора. Все понятно, Да, теперь понятно. это другая база. Сколько уже работаете? 2 месяца, да? Здесь? Да. Нет, мы приехали только 5 дней. Неделя. Да. Sen qancha жолу келдің үш жерге? Birinchi жолу келіп отырсың ғой? Неге birinchi жолу келесің сен? Неге мындай проблема болып жатса, неге сен birinchi жолу келесің bu жаққа? Тревога ұрып келбейсің бе? Мен сені кабинетте отырып өтіп білем, қыдырып іштегін деп, қанша болды іштегеніңе сен министр болдың? 2 ай, 2 айдан не? Кіріп еле кабинетіңе көчігің жауышып қалды креслоға сен. Шешпейсің олардың просьбасын, проблема болып жатқандай, не? Кішкенекей балдар өліп жатса мояқта, сен кабинетіңде отырасың. Айтпайсың проблемалар. Мен саған не деп айтып жібердім мен, қойдым мен министр болып. Проблема болса дарау келіп айтып тұр, моментально шешіп тұрам деп едім. Мындан артық не жұмысың бар сен, не? Же бар ма башқа жұмысың сен артық? Жоқ, бұл центрге келген, бұл врачтар... Жоқ, сен мо жерге келген жоқсың да, мо жерге. Шу жерге. Шақырса келбейді екенсің, шақырып жатса да, аяқта проблема мұрдатан бері. Мұрдатан бері екенін білеміз, 30 жылдан бері проблема. Шешпейсің сен. Маға келмейсің егер сенің алың жетпесе. Немедленно азыр 3 күн, 2 күн срок, бүгін ертең. Қолын үстім о жерге емне керек бардығын тап берген. Аппаратураны берген. Қолын күштің барын ұшаққа жұмшағын. Жоқ ба ақшаң министрлікті айтмаған. Тап береміз источнигі. Өз сенің жолың болсын. Бұйғы өр саған. Давайте, немедленно бүтіріп. Жашайсың ол жерде. Түсіндің бе? Қачан проблема бүтті дегенден кейін ана үш жерден кетесің. Кабинетте отырып, мояққа жаша келіп тұр.